Елде 56 ұйымның қаржы пирамидасына қатысты болуы мүмкін. Сондай-ақ 65 жалған брокер анықталды. Күдікті компания мен заңсыз делдалдардың тізімі қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің сайтында жарияланды. Агенттікке алаяқтық және қаржы пирамидалары мен күрес үшін ведомствоаралық жұмыс тобы құрылған. Ұлттық банк, прокуратура, полиция және басқа да құзырлы орган өкілдері бірлесе жұмыс істейді. Олар халық арасында қаржылық сауаттылық жөнінде түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Бұл үшін арнайы медиа жоспарда әзірленген. Интернеттегі алаяқтарға алданбау жолдары оқушылар мен студенттерге де үйретіледі.